Семинарда Қазақстан аумағы арқылы жүк тасымалының мүмкіндігін кеңейту және транзит әлеуетін дамыту мәселелері сөз болды. Еліміз арқылы 5 қалқаралық көлік дәлізі өтеді. Бұл бағыттағы ең басты жобалардың бірі Батыс Еуропа, Батыс Қытай қалқаралық автомагистраль болып отыр. Батыс Еуропа, Батыс Қытай, Орталық Азия және оңтүстік шығыс елдерін Еуропамен байланыстыратын ең қысқа жол. Қалқаралық тас жолдың жалпы ұзындығы 8445 шақырым. Ал еліміздің 2787 шақырымын басып өтетін қалқаралық жобаның жалпы құны 5,5 миллиард ақш долларын құрайды. Бұл еліміз арқылы өтетін дәліздердің маңыздысы. Бұдан басқа оңтүстік, Орталық Азиялық, Трансазиялық теміржол магистралының солтүстігі және солтүстік оңтүстік тағы да Трасика дәлізі бар. Бұл жоба 2010 жылы басталған. Қазіргі күні өткен жылдар бойынша уже 915 километр уже жолға уже жаңа жол жүру жасылды. Биыл жылы 806 километр бітіреміз. И мына 548 километр Алматы облысы мен мына оңтүстік Қазақстан облысында уже жұмыстар басталамыз. Барлық жұмыс 15 жылдың аяғында аяқталады деп отырмыз. Семинарда Ақтау халықаралық теңіз сауда порты, халықаралық Ақтау әуежайының болашақ жобалары таныстырылды. Ақтау халықаралық теңіз сауда порты жүк тасымалының көлемін арттыруға ықпал ететін негізгі инфрақұрылым болмақшы. Бұған қоса порттың өзінде құрғақ жүктерді жөнелтудің өндірістік қуатын 2,5 миллион тоннаға арттыру көзделген. Ал Ақтау халықаралық әуежайы жүктің барлық түрін қабылдайтын болады. Ақтау теңіз сауда портының транзиттік әлеуеті үлкен болса, халықаралық Ақтау әуежайында Қазақстан мен Еуропа арасындағы жүк тасымалын дамытуға барлық мүмкіндіктері бар. Ол теңіз сауда портымен және Қазақстан теміржолымен бірігіп жұмыс істейді. Ал көлік және коммуникация вице-министрі жүк тасымалының дамуынан басқа еліміздің ақылы жолдарында атап өтті. Бұл Астана-Бурабай 220 шақырым, Астана-Қарағанды, Батыс Еуропа-Батыс Қытай және Алматы-Қапшағай тасжолы. Жеңіл көліктер үшін бір шақырымы 1 теңге, ал жүк көліктері үшін шақырымы 10-20 теңге болады. Каждый из дорог, который будет дорога первой категории, должна быть платной. Бірінші дәрежелі жолдар ақылы болу керек. Біз ақылы жол арқылы пайда табайын деп отырған жоқпыз. Бізде жолдарға бөлінген қаржы жетіспейді. Сондықтан түскен қаражатты ақылы жолдарды жөндеуге жұмсамақпыз. Әркім өзінің жүрген жолы үшін төлеу керек. Бұл әділ шешім деп ойлаймын. Бағдарлама елбасы тапсырмасының Қазақстан көлік жүйесінің бәсекеге қабілеттілігін еліміздің транзиттік әлеуетін жақсартуға бағытталған. Онда еліміз арқылы өтетін транзиттік жүк тасымалын 2020 жылға қарай 2 есеге, 2050 жылға қарай 10 есеге арттыруды көздейді. Мбетәлі Меймеш, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.